Армысыздар, аймақтың бастарнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо тұрмада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Әлеуметтік, экономикалық көрсеткіштерді қамтамасыз етуді тапсырды. Кеше мемлекет басшысы Алматы облысының әкімі Амандық Баталовты қабылдады. Тазалық, саулық кепілі. Бүгін Талдықорғандағы қоғамдық көліктердің карантин талаптарына сәйкестігі тексерілді. Ер жасы елімен асқаралы 60-қа толды. Жетісулық өнер майталмандары Төлеужан Ғұмар мен Айтақын Бұлғақовтардың жаңа кітаптары жарыққа шықты. Кеше мемлекет басшысы Алматы облысының әкімі Амандық Баталовты қабылдады. Қасым Жомарт Тоқаевқа өңірдің әлеуметтік экономикалық жағдайы және президенттің Қазақстан халқына жолдауын жүзеге асыру барысы туралы баяндалды. Мемлекет басшысы жолдауда белгіленген әлеуметтік шараларды орындаудың және пандемия жағдайында шағын және орта бизнесті қолдаудың маңыздылығын атап өтті. Президентке тұрғындарды, әсіресе әлеуметтік аз қамтылғандар санатындағы азаматтарды 5-10-20 және 7-20-25 бағдарламасы аясында баспанамен қамту жөнінде ақпарат берілді. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы саласын дамыту және инвестиция тарту мәселелері талқыланды. Облыс әкімі ішкі туризмді одан әрі дамыту, пандемия жағдайында оқу үдерісін ұйымдастыру шаралар туралы айтты. Кездесу соңында мемлекет басшысы облыстың белгіленген әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерін қамтамасыз етуді тапсырды. Праймериз бұл депутаттардың сапалық құрамын мейлінше жақсарту. Нұр Отанның партия ішілік сайлауына облыс бойынша 1108 адам қатысып отыр. Яғни бір орын үшін 5 адам бәсекеге түседі. Бұл жайлы Жетісу медиа алаңында өткен баспасөз мәслихатында айтылды. Праймеризге кез келген қазақстандық қатысуға құқылы, тек Нұр Отан партиясының филиалына барып өтініш жазса болғаны. Сондай-ақ партияның бұрынғы жарғысымен танысып шығуы керек. Ондағы талаптармен толық келісіп, құндылықтарын мойындаған жағдайда партияның қатарына қосылады. Артынша праймеризге үміткер ретінде тіркеледі. Жалпы мұндай республикалық сайлау партияның саяси даму тарихында тұңғыш рет өткізіліп отыр. Кандидаттардың ішінде бұрынғы партияның кадрлық резервінен 900-ден астам адам қатысса, 134 адам партиялық кадрлық резервтен тыс келіп отыр. Соның ішінде 82 адам партияға жаңадан өтіп, праймеризге қатысам деп белсенділік танытқан азаматтар. Бұл шараның мақсаты сайлауалды бағдарламаға байланысты, жобасына байланысты өтініштер менен аманаттар жинау тұрғындардан. Талдықорғандағы қоғамдық көлік жүргізушілері санитарлық талап ережелерін сақтай бермейді. Бұл бүгін таңертең жүргізілген рейд барысында анықталып отыр. Бетперде қолғап кимеген кей автокөлік жүргізушілеріне ескерту айтылып, айыппұл салынды. Тілші бейне материалында. Бұл автобустар күніне мыңдаған жолаушыны тасымалдайды. Санитарлық талап ережені толыққанды сақтайды деуге келмес. Бір ғана автокөлік жүргізушісінің өзінде бетпердемен қолғап қатар бола бермейді. Мониторинг тобы да осы мәселе бойынша қоғамдық көлік жүргізушілеріне тексеріс жүргізді. Ақталып түсіндірмек болғандар да бар. Мен ақша ұстап отырған жоқпын, например. Мына кісіні қайсысын кешіресіз? Мына кісіні кешіресіз қайсы? Міне мына жігіт, например. Ана кісіні қара. Менде контактым жоқ, мен ешкімнен ақша алмаймын. Санитарлық талап ережелерді қатаң сақтамаса, бұл қоғамдық көліктер аталған індеттің ошағына айналып кетуі ықтимал. Тексеріс барысында 6 автокөлік жүргізушісіне айыппұл салынып, хаттама толтырылды. Мониторинг тобы осы уақытқа дейін жүргізушілерге талай мәрте ескерту жасалғанын айтады. Айтылған ескертулерге құлақ асып іске асырып жүргендер де жоқ емес. Солардың бірі Төлеутай Тұрсынбеков. Санитарлық нені маскамен жүргізу, қолғаппен жүргізу өз денсаулығың ғой, мысалы. Біреудің несімес, сол үшін нені сақтап жүрміз, маска киіп. Кіргендерге айтып жатырмыз, маскалеріңіз киіңіздер, етіңіздер. Өздерінің денсаулықтары ғой біреудікіміз. Әр қоғамдық көлік автотұрақтан шыққан кезде тазартылуы керек. Алайда тексеріс барысында кей жүргізушілердің санитарлық тазалыққа немқұрайлы қарайтыны да көрініс берді.
Карантинді кезеңге байланысты қоғамдық көлікке отыратын жолаушы саны да шектеулі болуы қажет. Алайда бұл мүмкін емес дейді жүргізушілер, күнделікті жоспарды орындау қажеттігін айтады. Мониторинг топ мүшелері автобус жүргізушілері санитарлық ережені сақтамайтын болса, алдағы уақытта қоғамдық көліктердің тоқталуы мүмкін екенін ескертеді. Бұл мәселе автокөлік иелерін алаңдатуда. Нәтижесі қаржылық шығынға кеп соқпақ. Биыл бізде несиені төлейтін қаржы жоқ дейді Ақнар жеке шаруашылық серіктестігінің өкілдері. Осы біздің жүргізген жағдайымызбен мына оқушылардың жаңағы субсидиясы бар, көмегі. Сонымен ғана біз шындығын айтқанда сонымен ғана өзіміздің кредитімізді жабамыз. Ал былай мына 80 теңгеге жаба алмаймыз. Біз қазір мына акиматқа да жазбадымыз, үшінші хатымыз жазбадымыз. Осында қиыншылық кезде бізге көмектессе, біз мысалы арға жұмыс істей бердік. Тікелей кіне жаңағы жүргізушілерде, сонымен қатар жаңағы жүргізушілердің үстінен қарайтын жаңағы автобусының парктар болып отыр. Соларға біз ары қарай материал, жаңағы полиция басқармасынан материал кеп түскеннен кейін, біз ол материалды ары қарай қарастырып, жаңағы ары қарай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, жаңағы әкімшілік іс-шаралар, әкімшілік құқық бұзушылық бойынша іс-шаралар жүргізетін боламыз. Водительдерге әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 425-ші бабы 1-ші бөлімі бойынша 30 МРП көлемінде айыппұл салынатын болады. Облыс орталығындағы автобус жүргізушілерінің жұмысы мониторинг тобының ерекше назарында болмақ. Рейдтік іс-шаралар алдағы уақытта да жалғасады. Медет Жұмабай, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында биылғы оқу жылына 430 мыңнан аса оқушы барған. Оның 86% онлайн мектеп. Дарын платформаларымен қашықтықтан оқып жатыр. 189 мектепте 15 мың бала штаттық режимде білім алуда. Сонымен қатар ата-аналардың өтініші бойынша 1 мен 4-ші сынып оқушыларынан 43 мың бала мектепке барып жүр. Бұл кезекші сыныптар мен дәстүрлі білім алып жатқан сыныптарда барлық санитарлық нормалар сақталған. Бұл туралы облыстық білім басқармасының басшысы Майгүл Омарова баспасөз брифингінде мәлімдеді. Ақпарынша, балалардың қашықтықтан еш кедергісіз оқуына қажетті шаралар қабылдануда. Мәселен, интернет желісі, компьютер, ноутбук өзекті болып тұр. Осыған орай облыстық бюджеттен 4 миллиард теңге бөлініп, 20 мың ноутбук сатып алынып, 1-ші қыркүйекке дейін оның 6 мыңы таратылған. Оған қоса тағы 2 мың ноутбук демеушілер көмегімен алынған. Ал республикалық бюджеттен 8-де 6 миллиард теңгеге 55 686 компьютерлік техника алуға қаржы бөлінген. Оның алғашқы легі жетіп үлгерген. Персоналды компьютерлер әлеуметтік жағдайы төмен отбасыларына берілмек. Сондай-ақ интернет желісін ретке келтіру жұмыстары да қолға алынған. Біздің Алматы облысында жаңағы 4 мегабиттен төмен спутниктік режимде 233 мектеп бар. Сол 233 мектептің жаңағы мониторинг жүргізу барысында 90 мектебін 4 мегабиттен 8 мегабитке дейін көтеру үшін облыстық бюджеттен қазір қаржы бөлінді. Яғни біздің осы 90 мектептің жаңағы интернет желісін жоғарылатуға мүмкіндігіміз бар. Қаржы жұмыстар жасалынып жатыр. Енді мүгедектердің кез келген мекемеге кедергісіз кіріп шығуы бақылауға алынады. Бизнес сауда нысандары да қимыл қозғалысы шектелген азаматтар үшін қолжетімді санатқа сәйкестендіріледі. Облыстық еңбек, әлеуметтік қорғау және көші-қон департаменті мен өңірлік кәсіпкерлер палатасы қолжетімді орта туралы меморандумға қол қойды. Олар бірлесіп кәсіпкерлерге арнайы оқыту семинарын ұйымдастырады. Жаднамалар таратып, үгіт-насихат жүргізеді. Бұл келісім аясында барлық ғимараттағы пандустар, баспалдақтар, әжетханалар және нысан ішіндегі жолақтардың бекітілген стандартқа сай орнатылуы қадағаланады. Ал тәртіпке бағынбағандар әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Айта кетейік, өңірімізде 70 мыңға жуық ерекше күтімді қажет ететін азамат бар. Оның жартысынан көбі 1-ші және 2-ші топтағылар. Мақсаты жаңадан басталған кәсіпкерлерге қолжетімді ортаны бейімдеуді түсіндіру болып табылады. Пандустың параметрлары бар өзінің. Кіріс топтарында кедергілер болмауы керек. Қызмет көрсету аймағы барынша қолжетімді болу керек мүмкіндігі шектеулі топтар үшін. Сол жөнінде түсіндірме жұмыстары болады. Ақшта аспан қызыл түске боялды. Ұлыбританияның қарттар үйінде енді роботтар қызмет ететін болады. Осы және өзге де жаңалықтар келесі топтамада.
Ақшта орман өртінің жиілеуінен аспан қызыл түске боялды. Тұрғындардың айтуынша, қызыл түтін көзбен тамаққа әсер етіп ашытқан. Бүгінде қошқыл түтін жақын маңдағы елді мекендерге де жетіп үлгерген. Куәгерлердің түсірген суреттері желілерде тарап жатыр. Суреттерінде түтінді аспанның қызыл түсі қанық шыққан. Мамандар ақпарынша, орман өртінің аймағы сағат сайын ұлғаюда. Өрт ошағы 85 аймақта өршіп тұр. Жергілікті билік келеңсіз жағдайды жою үшін кешенді шаралар қолдануда. Ұлыбританияның қарттар үйінде роботтар қызмет ететін болды. Англия ғалымдары арнайы құрылғыларды жасап шығаруды жоспарлап отыр. Бүгінде ғалымдар Пеппер атты сынамалы робот жасап шығарды. Пеппер бір аптада Адвиния Хельске клиникасында қызмет етті. Тәжірибе барысында роботтың бірнеше қасиеттері анықталған. Ол науқастармен сөйлесіп, олардың көңіл күйін сезе алады екен. Клиника қызметкерлерінің айтуынша, робот өз міндетін толық атқара алады. Microsoft әлемдегі ең кішкентай ойын консолін шығармақшы. Тарихта алғаш шығатын гаджет құны 299 долларды құрайды. Компания менеджерлерінің айтуынша, ресми сатылымдар 10-шы қарашада басталады, ал 22-шы қыркүйектен бастап алдын ала тапсырыс беруге болады. Жаңа консольдің графикалық процессоры алдыңғысына қарағанда жақсы құралған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Алмат Хамит, Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. Жетісудың қос ағалы інілі ақыны Айтақын Бұлғақов пен Төлеужан Ғұмаровқа құрметті азамат атағы берілді. Ақтаңгер ұлдарына мерейлі күнге кіндік қаны тамып, өскен жерлерінің тартуы. Панфилов пен Ақсу ауданына арнай келген шенділер жерлестер атынан ақындар иығына шапан жауып, құрмет көрсетті. Биыл айтыстың ақтаңгері Айтақын Бұлғақов асқаралы 60-қа, ал ақын, сазгер Төлеужан Ғұмаров ер жасы 50-ге толды. Мерейлі жылда жерлестері қос азаматты 50-сіз қалдырмады. Жазушы, ақын, қоғам қайраткерлерінің басын қосып, Кәусар мен 50-ші көктем атты екі кітаптың тұсауын кесті. Айтақын Бұлғақов есімі алаш жұртына төлінер айтыс арқылы танымал. Ақын 1960 жылы Панфилов ауданы Шырал ауылында дүниеге келген. Ол айтыс аламанына өзіндік мақамымен еніп, ел жадында мәңгілік жатталған санаулы саңлақтың бірі. Хайлайлымы мен 200-ден аса дүбірлі айтыс додасында топ жарған көрнекті тұлғаның ел игілігіне қосқан үлесі орасан. Енді Айтақын ағамыз поэзияға да олжа салып жүр кейінгі жылдары. Өлеңдері мынау қазақтың арғы тарихымен байланысып жатады. Қазақи үн естіледі Айтағанның өлеңдерінен. Сарын бар кәдімгідей. Қаймағы бұзылмаған бұрынғы ата-бабаның дәстүрі бәрін жиып теріп, айтыста айтқаны бір бөлек елдің мұң-мұқтажын бәрін көтеріп жүрді ғой. Айтаған сол айтыс жолымен біраз биіктерге шықты. Енді поэзияға келіп, міне Асқаралы 60-ында өзінің жүректің түпкіріндегі өлеңдерін еншісін елге бергелі жатыр. Сондықтан құтты болсын дейміз Айтағанға. Ризамын халқыма, өнерінен нәрадық басын дейдім салқына, мал қатырмай баланы сөз атылыған артына деп, артында басқан толғатады, жүреді. Енді 60-қа кім келмей жатыр? Бұры тапырақтап келеді, бұры адамдап келеді, бұры өліп жалып келеді. Алла берген ғұмырды маңдаймыз азығын тағдырды сүрерміз. Бірақ мына халыққа не бердік? Не қалдырды? Қандай өнеге қалдырды? Міне адамның құндылығы. Халыққа өшпес мұра қалдырып жүрген азаматтың бірі Төлеужан Ғұмаров. Ақын сазгердің биыл 3-ші кітабы жарық көрді. Сөнбес сәуле, ұрпақ үні сынды кітаптар тізбесі 50-ші көктеммен толықты. Төлеужан да айтыс өнерінен құралы қан емес. 9 жыл айтыс сахнасында өнер көрсеткен азамат. Өнерлі жанның көмейінен ән мен жыр қатар ағылады. Ол 1970 жылы дүниеге келген Жезқазған өңірінің тумасы, алайда балалық шағы Жетісу жерінде өтіпті. Мектепті Ақсу ауданындағы Тарас ауылында тәмамдаған, қазір өскен өнген өлкесінің дамуына өзіндік үлесін қосып жүр. Төлеужан Ғұмаровты мен енді ертеректен білем. Оның творчествосы, оның шығармашылығы өте жақсы, халыққа жақын. Одан мына
елі туралы, жері туралы тақырыптар, әсіресе отан туралы тақырыптар, және мына махаббат жайлы тақырыптарды жақсы меңзейді. Өзінің шын жүрегінің шыққан дүниелері халықтың жүрегіне жетіп жатыр. Жалпы Төлеужан жайлы көп нәрсе айтуға болады. Төлеужанның енді болашағы үлкен, келешегі әлі мығым. Болашақта біз бұдан да басқа шығармаларын оқимыз деген үміттеміз. Айтақын Бұлғақов пен Төлеужан Ғымаров, Панфилов және Ақсу аудандарының құрметті азаматы болды. Ақтангер ақындарды мерейлі күні құттықтаушылар аз болмады. Шапан жауып, сыйлықтар мен құрмет грамоталарын табыстап жатты. Ниет тілектерін де білдірді. Сондай ақ танымал журналист Нұртілеу Иманғалиұлының да қос азаматқа құттықтауы жеткізілді. Өзі кезекті түсірілімге орай келе алмапты. Сәлемі мен құттықтауын ізбасарлар арқылы жолдапты. Биіктіктерінде айқайлаңдар. Қартаймаңдар, ортаймаңдар, той тойлаңдар. Бәріміз бай қуатты болайық. Ықыласпен Нұртілеу ағаларын. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы. Тіл табыса алмай жүр жетісулық парапланшылар ішкі проблемаларына назар аударуды сұрайды. Оларға жаттықтырушылары Игорь Каренскийдің жұмысына наразы. Өз міндеттерін жауапкершілікпен орындамайтындығын алға тартады. Парапланистердің жоғарғы шеберлік мектебі осыдан 2 жыл бұрын ашылған. Ол баста Игорь Каренскийді бірауыздан өздері сайлаған еді, бірақ ол сенімді ақтамапты. Аталған спортты дамытуға бюджеттен қомақты қаржы бөлініп жатыр, бірақ тұжырымдауларынша жұмыс жүріп жатқан жоқ. Әріптестері Каренскийдің жас парапланшылардың шаңғы базасы жанынан алаң ашқанына да қарсы. Қысы жаза тынығушылар көп, жер болғандықтан қауіпті санайды. Аға жаттықтырушы спорт клуб ұжымы пікіріне құлақ аспай, коммерциялық мақсат көп кеткенміз. Өзара пікір алмасып, ортақ шешім қабылдауға құлқы жоқ, дейді спортшылар. Еріксіз Алматы облыстық спорт басқармасы басшылығына хат жолдапты. Талаптары нақты. Игорь Каренскийді қызметінен босатып, орнына аталған спортты дамытуға ынтасы бар, басқа азаматты тағайындау. По происшествии 2 лет... 2 жылдан бері бас шайқаумен келеміз. Парапланерлік спорт ақсап тұр. Шешім қабылдау керек. 2022 жылы халықаралық жарыстар өткізу үшін Қазақстан таңдалды. Өткізетін жері Алматы облысы. Ал мұндай деңгейдегі жарысқа жан-жақты дайындық керек. Ал біздегі жағдай мынау. Елімізде балалардың құқығын қорғау мақсатында 111 жедел қызметі іске қосылды. Жоба Нұр Отан партиясы ұсынған бақытты отбасы бағдарламасының аясында жүзеге асып отыр. Бүгін осыған орай республикалық онлайн конференция өтті. Жиын барысында жоба егжей-тегжейлі талқыланды. Жаңа желі өз қызметін 1 қыркүйекте бастаған. Бүгінге дейін республика бойынша 60 адам жүгініпті. Жалпы шағымдарды қарастыру үшін 2024 жедел әрекет ету тобы құрылды. Желі 24 сағат бойы қызмет етуде, барлық түскен шағымдар құпия түрде қарастырылатын болады. Мұндай желіні іске қосуға елдегі соңғы статистика негіз болыпты. Өкінішке қарай жылына Қазақстанда балаларға қатысты 2000-нан астам қылмыс тіркеледі, ал оның 60% отбасында болады. Партия белсенділері мұндай келеңсіздіктерге жол бермеу үшін жан-жақты кешенді шаралар қабылдауда. Көмек көрсету орталығында кез келген азамат мынау отбасылық жағдайға байланысты балалардың құқығын қорғау, әйелдердің құқығын қорғау, зорлық-зомбылыққа жол бермеу мәселесі бойынша алдын алу шараларына жедел жауап беретін болады. Егер де ондай отбасында осындай жағдай болатын болса, 111 телефонына хабарласу арқылы өзінің тиісті көмегін алуына кез келген балаға, жасөспірімге, ата-анаға, әйел азаматқа осындай мәселелерге көңіл аударуына мүмкіндігі бар. Бейбіт күннің батырлары марапатталды. Текел қаласының 2 тұрғыны 3 жасар қызды құтқарып қалған. 18 жастағы Дәурен Жарқынбеков 11 мамырда Чажа өзенінде батып бара жатқан бүлдіршінді жағаға алып шығып, алғашқы көмек көрсеткен. Оқиғаға куәгер болған Елена Подалкина да қарап тұрмапты, дереу көмекке келіп, екеуі жасанды тыныс алу және жүрегіне массаж жасап, Ниса сағатты аман алып қалды. Олардың батылдығын Қазақстан Республикасы төтенше жағдай комитеті ескерді. Азамат Жарқынбековке Қазақстан Республикасы ішкі істер министрлігі төтенше жағдай комитеті суға батқандарды құтқарғаны үшін медалі берілді. Сондай-ақ алғашқы көмекті кәсіби көрсеткен тұрғынға комитет атынан алғыс хат табысталды. Мы сначала, конечно, не поняли, в чем проблема. Мен су жағасынан өтіп бара жатқанмын. Бір бала жүгіріп, суға секіріп кетті. Кішкентай бүлдіршінді алып шыққанда жүгіріп, бірден қолда бар көмекті көрсете бастадық. Күн суық болды. Қыз көп су жұтып қойған. Ең бастысы құтқардық. Қуаныштымыз. Марапатқа рахмет.
Бұл мен істеген сәрекетім ол әр ер адам, әр ер азаматтың парызы деп ойлайм. Өзімдікін ондай іске барған ерлік деп санамайым. Яғни ситуациялар қайталанбасын деген ойдамын. Бүгін алған медальма мен өте қатты қуаныштымын. Талдықорғандық балғын боксшылар спорт залдағы дайындығын бастады. Былғары қолғап шеберлері қараша 90 айларына жоспарланған облыстық турнирлерге қатыспақ. Сонымен қатар қоғамдық командалық есепте жүлдегер атануды мақсат еткен. Талдықорғандағы мамандандырылған жекпе-жек балалар мен жасөспірімдер спорт мектебінің боксшылары жабық кешенде дайындалып жатыр. Олардың дені 12 мен 13 жастағы былғары қолғап шеберлерінен құралған. Қазір бабына келіп қалды дейді бапкерлер. Жас боксшылар алда өтетін облыс біріншілігі мен өңірлік турнирлерде 20-ға жуық медальді олжалауды көздеп отыр. Алдымыздағы келетін турнирлерге 7-8 оқушыларымыз қазіргі уақытта өте дайын деп ойлаймын. Үміт қойып отырмын, 7 бірінші орындық, 3 екінші орындық, 4-5 үшінші орын деп ойлап отырмын. Балғын боксшылар бапкерінің айтқанын мұқият тыңдап, көрсеткен әдістерін сауатты орындауға тырысады. Барлығының мақсаты әлем чемпионы атанып, еліміздің көк туын көкте желбірету. Асқақ арманына жету үшін жас боксшылар спорт залда тынымсыз дайындалып, жаттығудан қалмауға тырысады. Боксқа бір жыл болды қатысып жүргеніме. Осы қыста екі рет жарысқа шықтым. Екеуінен де бірінші орын алып, чемпион болдым. 36 килограмм салмағымды. Енді осы арманым мықты боксшы болып, олимпийский чемпион болу. Қазір облыс чемпионатына дайындалып жатырмын. Спортшылар мұнда тегін дайындалады. Айта кетейік, бапкерлер былғары қолғап шебері болам деген жасөспірімдерге есігіміз әрдайым ашық дейді. Сондықтан боксқа қызыққан өрендерге жастар спорт сарайына келіп осыныс білдірсе болғаны. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, жетіл телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.